Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгін күннің аңдатпасына назар аударыңыздар. Шахтинск қаласындағы жалғы стадионның жағдайы сын көтермей тұр. 10 жылдан бері жөндеу көрмеген спорт алаңының күннен күнге нашарлап бара жатқанын жергілікті әкімдіктегілер де бес саусақтай біліп отыр. Бірақ қалыпқа келтіруге қауқарсызбыз дейді. Жаңа ғимараттарының құрылыс сапасы облыс әкімінің міндетін атқарушы Асылбек Дүйсебаевтың ерекше қадағалауында. Бүгін шенеунік басқарма басшыларымен, құрылыс мекемелерінің өкілдерімен кездесу өткізді. Қаламызда қылмыстық топ мүшелері 22 жастағы азаматты ұрлап әкетіп, туысқандарынан 100 мың теңге талап еткен. Алайда жәбірленушінің жақындары дер кезінде полицияға шағым түсірді. Шахтинск қаласындағы жалғы стадионның жағдайы сын көтермей тұр. 10 жылдан бері жөндеу көрмеген спорт алаңының күннен күнге нашарлап бара жатқанын жергілікті әкімдіктегілер де бес саусақтай біліп отыр. Бірақ қалыпқа келтіруге қауқарсызбыз дейді. Сөздерінше қаражаттың жоқтығынан қолдары байлаулы екен. Толығырақ тілші әңгімелейді. Клейдің қазіргі тозғанда. Ескірсінді поле болғаннан кейін, үстінді құрамыз жаңбырдың суынан ауа райының несіне байланысты суылдық нелерді көтерілді. Көрдіңізді мұндай-мұндайлар бар. Бұл талай спорт шеберін дайындаған 37 мың халыққа арналған Шахтинск қаласындағы жалғыз стадионы. Спорт алаңы осыдан 10 жыл бұрын атышулы ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының демеуімен ашылған еді. Шахардағы спортты дамытуға арналған кешен қолданысқа берілгенде, жергілікті шенеуніктер мен тұрғындар да бөркін аспанға атып қуанған болатын. Бірақ көпшіліктің қуанышы ұзаққа созылмады, өйткені осы уақытқа дейін жөндеу көрмеген стадион ақыры тоза бастады. Сосын Гарняк өзіміздің Шахтер командасы бар. Оларды күнделікті қазіргі қаланың әкімдік кубогы өтейін деп жатыр. 28-ші тамызда, осы август айында бітеді қорытындысы. Сонда осында өткіземіз. Қала аралықтар болып жататын. Енді қала аралықтарында келетін болсақ, спорттық келетін адамдарға кейде ұяламыз. Действительно, қарасаңыз, полямыз шаршап тұрғаны бар. Енді ол кішкене көтерілгендері бар, мынандай шағымдап қалуы да мүмкін балаларға. Енді болашақта стадионымыз ретіне келеді ғой деген ойымыз бар. Тек қақпалар ғана емес, көгалдың нашарлығын айтып, стадион директоры да талай мекемеге арызданған болатын. Өйткені сын көтермейтін алаңның кесірінен спортшылар жарақаттанып қалама деген күдік жоқ емес дейді. Ал соңғы үш ай бойы толассыз жауған жаңбырдан көгал тіптен адамның үрейін ұшырады. Бірақ қала басшылары сыр бере бастаған кешенді әзірге жөндемейміз деп кесіп айтты. Сөздерінше қалыпқа келтіру жұмыстары қомақты сомадағы ақшаны қажет етеді. Жөндеп береміз деп айта алмаймыз. Мүмкіндігінше алдымыздағы уақытта бұл мәселе қарастырылатын болады. Енді жобалау сметалық құжаттарының барлығы дайын, тек қана жақсы күрделі қаржы керек бұны жөндеу үшін. Қанша қаржы керек деп отырсыздар? Енді бұл мәселеге біз 520 миллиондай ақша керек деп отырмыз. Жалпы осы кешенді жөндеп қалпына келтіру үшін. Түсінгенімізше 520 миллионға шенеуніктер стадион мен демалу саяжайын жөндемек ойда. Тіпті бұл мақсаттар үшін барлық құжаттар әзір тұр дейді. Бірақ қағаз жүзіндегі жоспардың қашан іске асатынын атқамінерлер айталмай отыр. Тек әкімдіктегілер қаржы қарастыруды уәделесті. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақсылық Нұртаев, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жаңа ғимараттардың құрылыс сапасы облыс әкімінің міндетін атқарушы Асылбек Дүйсебаевтың ерекше қадағалауында. Бүгін шенеунік басқарма басшыларымен, құрылыс мекемелерінің өкілдерімен кездесу өткізді. Жиын барысында атқарылып жатқан істер талқыға салынды. Ағымдағы жылы облысымызда 37 әлеуметтік маңызы бар нысанның құрылысы мен қайта жөндеу жұмыстары басталған. Олардың қатарында 5 мектеп, 2 балабақша мен 28 денсаулық сақтау нысаны бар. Барлық басқарма аудан қала басшылар қатысқан жиында әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысы туралы жан-жақты айтылды. Қарағанды қаласында биыл 27 отбасылық дәрігерлік амбулатория, 5 мектеп, 2 балабақша ел игілігіне беріледі.
құрылыс жұмыстарын жүргізу үшін бюджеттен 10,7 миллиард теңге қаржы бөлінген. Сонымен қатар биыл нұрлы жол бағдарламасы аясында Қарағандыда 1200 орынды бір мектеп және Сәтбаев қаласында бір мектеп, Кең дала тұрғын үй кешенінде балабақша іске қосылады. Решение строительства школы на 1200 мест в городе Карагандия по договору предусматривалось в июле текущего года, однако в связи с неполным выделением средств из нацфонда объекты перенесены на октябрь-ноябрь текущего года. Кроме того, в текущем году в рамках программы «Нурмужал» из национального фонда выделено 600 миллионов тенге на завершение строительства школы-интерната для детей с нарушением зрения на 250 мест в городе Карагандия. Жиналыстың күн тәртібінде Қарағанды қаласында тұрғын үй құрылысының жүргізілуі де сөз болды. Осы жылдың 7 ай ішінде 90 мың шаршы метрден астам тұрғын үй пайдалануға берілген. Аймақтарды 2020 жылға дейін дамыту бағдарламасы бойынша панель центр тұрғын үй кешенінде салынып жатқан көп қабатты үй биыл аяқталып, келесі жылы 1128 отбасы баспаналы болмақ. Облыс бойынша 523 құрылыс нысандарының сапасы да талапқа сай бой көтеруі де билік назарында. Жоспар мен құжатта көрсетілген талаптан ауытқығандар әкімшілік жазаға тартылады. Мысалы, Көктас кентінде дәрігерлік амбулаторияны салуды мойын алған мердігердің жұмысқа жауапкершілікпен қарамаған үшін 20 айлық есептік көрсеткіш бойынша айыппұл төлеу міндеттелсе, Сәтбаев қаласында 5 қабатты тұрғын үй құрылысын жүргізуде салғырттық танытқан мердігер компанияға 200 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салынған. Асылбек Дүйсебаев құрылыс жұмыстарының қандай деңгейде жүргізіліп жатқан жауапты басшылардан сұрап білді. Әсіресе мемлекеттік бағдарламалар бойынша пайда болатын нысандардың сапасы мен қаржының игерілуіне ерекше мән беру тапсырды. Мы все проблемы и так знаем, ежедневно обсуждаем, но счастье на том образом, чтобы понять, какие планы. У нас есть отдельные вопросы к части правонарушений, связанных с приемкой объектов, которые были в прошлом году, в этом году. Жиналыс соңында барлық аудан қала басқарма басшыларына тиісті тапсырмалар беріліп, міндеттер жүктелді. Жаңабек Наров, Айдар Дәуренұлы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінде республикамыздың әр өңірінде дизель отынының құны 120 теңгеге дейін көтерілді деген ақпарат тарады. Дегенмен қаламыздағы жанар жағармай бекеттерінде дизель бағасы 99 теңгеден көтерілген жоқ. Сатушылар дүрбелең көтерудің керегі жоқ екендігін айтады. Арнамыздың түсірілім тобы жанармай бекеттерін аралап, бағаларды бақылап шықты. Отандық дизель отыны Ресей және Қырғызстандық өнімге қарағанда екесе арзан болғандықтан Қазақстан үкіметіне бағаны әкімшілік реттеуден бас тартуға тура келді. Себебі арзан жанармай тонналап шекарасып, елімізде дизель отыны жетіспеушілігі пайда болды. Шетелдік жүргізушілер тек Қазақстандық жанармай бекеттеріне ғана тоқтап, солярка құятын болған. Кесірінен жанармай жеңіл көлік иелеріне ғана емес, егін жинау науқанының қызған шағында агрария өкілдеріне де жетпей қалды. Ал апта басынан еліміздің өңірлерінде дизель отынының құны 99 теңгеден бірден 130 теңгеге дейін бірақ көтерілді деген ақпар тарады. Алайда Қарағандыда баға тұрақты. Белгілі болғандай, қаламызда 120 теңгеден сатылып жатқан дизель отыны Омск қаласының өнімі, ал отандық жанармайдың бағасы әзірге сол қалыпта. Бұдан бөлек Қазақстандық ауыл шаруашылық өнімдерін дайындайтын шаруаларға дизель отыны 1 литріне 79 теңгеден бұрынғысынша жеңілдетілген арзан бағамен жіберілуде. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арна қосулы болсын. Данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қарағанды соты ArcelorMittal Теміртау компаниясының акционерлік бірқатар кәсіпорын жұмысын тоқтатты. Өйткені кәсіпорын жұмысшылары үшін қауіпсіздік шараларын жасамаған көрінеді. Әзірге әкті күйдіру және ыстық прокат цехтары жұмыстарын тоқтатты. Бірақ компания басшылары олқылықтарды тез арада жоямыз деп отыр.
Қарағанды облысы индустриалық даму және өнеркәсіптік қауіпсіздік комитеті түсірген арызға сай, ArcelorMittal Теміртау компаниясы цех пен құрал жабдықтарын пайдалану ережелерін сақтамаған көрінеді. Құқық бұзушылықтарды жоюға сот алқасы 3 ай уақыт беріпті. Ол қылықтар толық реттелсе, білдіктер іске қосылады. Қазір сот отырыстары жалғасып жатыр. Өз кезегінде Алпауыт компания кемшіліктерін толық мойындап отыр және ол қылықтарды жақын арада ретке келтіреміз дейді. Анықталған құқық бұзушылықтарға қатысты түзеу жұмыстары басталып кетті. Еске сала кетсек, ArcelorMittal Теміртау компаниясы өткен жылы қоршаған ортаға тарайтын улы газ көлемінің шамадан тыс болуына байланысты 40 миллион теңге көлемінде айыппұл төлеген болатын. ArcelorMittal Теміртау стратегически важный экономический объект, работодатель. Күрделі жөндеу жұмыстарына қатысты бірқатар жобалар мақұлданды. Қазіргі кезде олқылықтар жойылу үстінде. Анықталған кемшіліктерге байланысты құрылыс жұмыстары басталып кетті. Қаламызда қылмыстық топ мүшелері 22 жастағы азаматты ұрлап әкетіп, туысқандарынан 100 мың теңге талап еткен. Алайда жәбірленушінің жақындары дер кезінде полицияға шағым түсірді. Арыз қабылданғаннан кейін Қарағанды облысының ішкі істер органдарының барлығы жеке құрамына бағыттама берілді. Келесі күні Михайлов полиция бөлімінің жедел қызметкерлерімен жәбірленушіні қала гараждарының бірінде ұстап отырған 22, 24 және 21 жастағы Қарағанды облысының үш тұрғыны анықталып, құрықталды. Жедел іздестіру іс-шаралары кезінде полиция қызметкерлері мен Қарағанды облысының үш тұрғыны анықталып ұсталды. Олар жәбірленушіні қалада орналасқан гараждардың бірінде ұстаған. Бүгінгі таңда аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 125-ші бабы 2-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Ұсталған азаматтар уақытша ұстау изоляторына қамалып, тергеу амалдары жалғасуда. Ал Балқаш тұрғындарына танымал тамада Игорь Антонов 6,5 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол аздай асабаның мүлкі де тәркіленетін болды. Балқаш қалалық соты азаматты ұйымдасқан алаяқтық топ құруда кінәлі деп таныды. Аталмыш іс бойынша тергеп тексеру жұмыстары бірнеше айға жалғасқан болатын. 47 жастағы азамат сотталушы орындығында маусым айынан бері отыр. Ол қылмыстық кодексінің бірнеше бабы бойынша айыпталуда. Тергеушілердің сөзінше Игорь Антонов құқықтық білімі не қорғаушы лицензиясы жоқ бола тұра, Балқаш қаласының тұрғынан қорғаушы қызмет үшін 100 мың теңге ақша алған. Сот барысында айыпталушы өз кінәсін куәгерлердің мойнына алуға тырысты. Дегенмен сот Антоновты кінәлі деп таныды. Балқаштық асаба енді алдағы 6,5 жылын түрмеде өткізетін болады. Алайда сотталушы сот шешімімен келіспей отыр. Оның қорғаушысы істі қайта қарау үшін арыз жазатындарын жеткізді. Сотталушы өз кінәсін мойындамады. Әзірге сот үкімі өз күшіне енген жоқ. Балқаштық әнші Станислав Ким тағы да сот шешімін қайта қарастыру үшін арыз жазды. Еске сала кетейік, 20 жастағы азамат кәмелеттік жасқа толмаған гимназия оқушысы Виктория Шевкунованы өлтіргені үшін 14 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Сот шешіміне сай сотталушы жазасын қатан тәртіптегі колонияда өтеуге тиіс болатын. Алайда сотталушының қорғаушысы Қарағанды облыстық сотына апелляциялық шағым түсірді. Станислав Ким 14 жасар Виктория Шевкунованы азапта өлтірген үшін сотталған болатын. Қылмыстық істің материалдарына сәйкес 2014 жылдың 7 қарашасында оқушы қызды Балқаш қаласының орталық саябағында бірнеше пышақ жарақатымен тапқан. Жәбірленушінің денесінің жанында ұялы телефон мен қылмыс құралы пышақ та табылған. Алған жарақаттарынан қыз бала ауруханаға жетпей жан тәсілім етті. Тәртіп сақшылары жасөспірімнің өліміне байланысты Станислав Кимді күдікті ретінде таныды. Жігіт шағын қалада танымал болған. Қалалық мерекелер мен қайырымдылық шараларында өнер көрсетіп жүрген. Тергеушілер сотталушы бұл іске бойжеткенін жігітпен жүруден бас тартқандығына бола барғандығын айтады. Тергеу барысында қыз баланың ұялы телефонындағы соңғы қоңырау Станиславқа шалынғандығы да анықталды. Ал 31-ші жазғы олимпиада ойындарында теміртаулық ескек есуші жарыс барысында қайығымен қоса аударылып қалды. Салдарынан Владислав Яковлев мәреге соңғы келіп, ширек финалға өте алмай қалды. 31-ші жазғы олимпиада ойындарында теміртаулық ескек есуші Владислав Яковлев академиялық түрде ескек есу бойынша жеке сында ширек финалға өте алмады. Қайығының аударылып қалуына байланысты Яковлев уақыт жоғалтып алып, мәреге соңғы болып келді. Айтып өтер болсақ, осы додада үздік нәтижені Алжир спортшысы Сид Будина және перулік Ренцо Леон Гарсия көрсетіп, ширек финалға өтті. Просто максимально выложиться.
отработать, что потом приехал. Біз осы жазғы олимпиада ойындарына академиялық еске кесуден екі спортшы қатысамыз. Дайындығым бәрі жақсы. Кейін өкінбейтінде осы додада женіске жетуге барын саламын. Қарсыластарым бәрі маған жақсыстаныз. Естеріңізге сала кетер болсақ, 31-ші жазғы олимпиада ойындары 21-ші тамызға дейін жалғасады. Оған әлем бойынша 206 мемлекеттен келген спортшылар қатысып жатыр. Олар 42 спорт түрінен 306 медальді сарапқа салуда. Қазіргі уақытта қазақстандықтардың қоржынында 3 медаль бар. Оның екеуі қола, біреуі күміс. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Кеншілердің негізгі құрамасын ізін ала қосалқы командада жеңіске жетті. Шахтер футбол клубының жастары көкшетаулық оқжетпес командасымен өткізген ойында 1-0 есебімен жеңіске жетті. Кездесудегі жалғыз голдың авторы Темірлан Али Бегімбай. Алғашқы минуттардана қос команда ойыншылары да ойын тізгінін өз қолдарына алуға ұмтылды. Қарсыластарының қарқынын тежеуге тырысқан қарағандылықтар бірнеше қауіпті шабуыл ұйымдастырды. Алайда нәтиже шықпады. Шахтер ойыншылары кездесудің екінші бөлігінде 58-ші минутта есеп ашты. Қарсыласының қақпасына доп бағыттаған Темірлан Али Бегімбай. Есепті теңестіруге тырысқан көкшетаулық команда бірнеше мәрте қарсыластарының қақпасынан саналау іздеп көрді. Бірақ шабуылдары сәтсіз шықты. Осылайша кездесу 1-0 есебімен кеншілер командасының пайдасына шешілді. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүзгенше.